Аудандарда жаңалықтарға ойыссақ, ұлыстың ұлы мерекесі Құрманғазы ауданында да кең көлемде тойланды. Онлайн форматта өткен шарада ұлттық ойындар мен мерекелік концерт көпшілікке көрсетілді. Сондай-ақ танымал қолөнер шеберлері мектеп оқушыларына шеберлік дәріс өткізді. Әз Науруз қарсаңында алдымен аудандық мәдениет үйінің қызметкерлері мен жастар ауданға қарасты мүгедектер қоғамына табандыреді. Мүмкіндігі шектеулі бүлдіршіндерге тарту үйлестіріп, мерекелік көңіл күй сыйлап, әннен шашу шашты. Сондай-ақ аудан тұрғындарына әлеуметтік желі арқылы тікелей эфирде концерт ұйымдастырылды. Мейрамның тарихы мен тамырына бойлаған қойылым да көпшілікке жол тартты. Ауданымыздағы ішкі саясат, мәдениет және тілдер дамыту бөліміне қарасты Смағұл Көшекбаев атындағы аудандық мәдениет үйі Наурыз мейрамын осы елде болып жатқан жағдайға байланысты онлайн режимде өткізудеміз. Біздің басты мақсатымыз халыққа мәдени тынығу жұмыстарын ұйымдастыру. Қандай жағдай болмаса да өз міндетімізді атқаруға тырысып жатырмыз. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Келесі жылы осы Наурыз мейрамын халық болып тойлауға жазсын. Наурыз мейрамы құтты болсын. Сонымен қатар шеберлік шегі жоқ байлық атты шеберлік сағаты да өтті. Мұндағы басты мақсат балалардың сәндік қолданбалы бейнелеу және қолөнер шығармашылығын дамытуға жан-жақты ықпал ету. Танымдық шараға ауданның 17 мектебі, 2 мектептен тыс қосымша білім беру мекемесінен 150-ден астам бұйымдар мен 19 жас шеберлер және олардың жетекші мұғалімдері қатысты. Жас таланттардың еңбегіне ата республикаға танымал сала мамандары төрелік етті. Айталық дарындарды үш кезең бойынша Қайрат Шапабаев, Талғат Қисметов, Сенат Орынбасарова, Талғат Шумалиевтер бағалап, марапат иелеріне үлкен сенім артты. Бүгінгі өтіп жатқан наурызға байланысты шарамыз, соған ауданнан 17 мектептен әртүрлі оқушылар, өнер шеберлер, суретшілер, тағы басқа өнерлі шәкірттеріміз, ұрпақтарымыз қатысып жатыр. Бұл шараны өткізу, балдарға деген мақсат, балдардың осы шеберлікке деген, өнерге деген өзінің құлшыныстарын ары қарай арттыру ойымыз. Құрманғазыдағы Наурыз мұнымен аяқталмады. Мерекеге орай ерлер арасында кір тасын көтеру, арқан тартыс, воркаут және қол күресінен жарыс өтті. Ұлттық ойында оза шапқан спортшыларға медаль мен дипломдар табысталды. Қымбат Дайырғызы, Ақтілек Абайқызы, Болат Рахметұлы, Атырау телеарнасы, Құрманғазы ауданынан.